дихандар, сіздер көптеріңіз қазіргі таңда биогумустың қандай екенін анық білмейсіздер. Ал енді біз биогумус дегеніміз не? Ол кәдімгі табиғи тыңайтқыш. Оны калифорниялық қызыл шылаушандар өзінің асқазанынан өткізу арқылы бізге табиғи тыңайтқыш биогумусты өндіріп береді. Не қараңыздар. Бұлар кәдімгі калифорниялық қызыл шылаушандар. Калифорниялық қызыл шылаушандар биогумус өндіру үшін мына малдың өңдерін жеп, өзінің асқазанынан өткізу арқылы және де өзінің денесінен бұлар сөл бөледі. Кәдімгі өзінің денесінен бөлінген сөлі арқылы бізге мынау малдың өңін табиғи тыңайтқыш биогумусқа айналдырып береді. Ал енді қараңыздар, биогумус дегеніміз міне табиғи тыңайтқыш. Биогумус дегеніміз міне кәдімгі қап-қара шай сияқты өтіліп тұрады. Қараңыздар, ешқандай да иісі жоқ. Бұл жаңағы шылаушандан асқазанынан өткен және де денесінің сөлі арқылы әбден қорытылған табиғи тыңайтқыш биогумус. Ал енді қазіргі таңда көптеген дихандар почва смесь, почва грунт және де тор биогумустың қандай екенін ажырата білмейді. Ал енді мына қазір қапта көріп тұрғандарыңыз бұлар табиғи тыңайтқыш биогумус. Бұлардың ішінде сыртына шылаушандар шығып жүреді. Өйткені біз оны қаншалықты елеп алсақ та, бұның шылаушаның жұмыртқасы және балалары сеткадан өтіп кетеді електен. Сөйтіп ол биогумустың ішінде болады. Ал енді қазіргі жаңағындай кейбір алаяқтар ақша табу үшін адам арында сатады ғой. Кейбір алаяқтар жаңағындай дихандарға барып, мына биогумус деп почва грунт, почва сместі сатып жүр. Даже кәдімгі компосттың өзінде сатып жүр. Енді қараңыздар, компост дегеніміз не? Компост дегеніміз мына малдың көңіменен әртүрлі шөптің шіріндісін қоса отырып, қыздырып, оларды шіріндіге айналдырады. Ол кәдімгі қап-қара болып шіріп айналады. Бірақ оның эффектісі аздау болады. Таза биогумусқа қарағанда. Сол компостпенен 70% компост, 30% биогумусты қоса отырып, компост дайындайды. Технология бойынша 70% компост, 30% биогумус болу керек. Кейлер 10%, 20% қосып алып барады. Дихандар алдау үшін, көбірек ақша табу үшін. Ал енді екіншісі почва смесь. Почва смесь дегеніміз жаңа компосттан 33%, биогумустан 33% және топырақтан 33% қоса отырып, почва смесь дайындайды. Бұларды да жаңа көшеттерді егу үшін пайдаланады дихандар. Ал егер де сіздер алдамай таза күйінде осындай алып баратын болса, 33%-дан қосып, және 70% компостпенен 30% биогумус қосып апаратын болса, ол дұрыс. Сіздер оны жаңағыдегі көшеттеріңізге, егіндікке пайдалануыңызға болады. Ал енді табиғи тыңайтқыш биогумус дегеніміз ол кәдімгі шылаушан асқазанынан өткен және де өзінің шылаушандар бөлетін сөліменен нығайтылған Алланың берген сыйы ол деген биогумус дегеніміз. Ал біз биогумус өндіру үшін не істейміз? Бірінші, жаңағыдегі сиырдың, қойдың, жылқының өңдерін алып, оларды бізде жаңбыр жаумайды көбіне, бір рет жуып жіберіп, намдап алғаннан кейін оларды 65-70 градусқа дейін қыздырамыз 3 рет. 2 рет қыздырып аударып тастап, 3-ші рет қызған кезде әкеліп оны шылаушандарға тастаймыз. Өйткені біз қыздыратын себебіміз, ферментациядан өткізетін себебіміз ішіндегі яйца гельминтов және де әртүрлі бақашаяндардың зиянды личинкаларын өлтіру үшін біз оны қыздырамыз. Және де арам шөптердің дәндері өліп кету үшін біз оларды солай ферментациядан өткізіп аламыз. Көңді қыздырдан өткіземіз. Міне сол көң қыздырдан өткеннен кейін оны әкеп шылаушанға саламыз. Ал енді шылаушандар өздері жеп асқазанынан өткізіп және денесінен бөлінетін сөлдер арқылы оны табиғи тыңайтқыш биогумусқа айналдырады. Ал енді ол аналогы жоқ. Қазіргі таңдағы ең табиғи тыңайтқыш Алланың берген сыйы негізінде. Ормандарға қараңыздаршы. Ормандарда жаңағыдай түскен жапырақтарды, әртүрлі шірінділерді, осындай жауын құрттар, әртүрлі құрттар жей отырып, торфқа айналдырады. Ал енді біз малдың қиын бере отырып, торф пенен малдың қиының арасында өзгешілік бар. Өйткені біз оларды қыздырып өткізіп әкеліп барып, жаңағы шылаушандарға жегізіп, табиғи тыңайтқыш биогумус дайындаймыз. Құрметті дихандар, сіздер алданып қалмау үшін, кәдімгідей осында Калифорния шылаушан өсіріп жатқан адамға келіңіздер, сол жерден келіп, мынандай биогумустарды алыңыздар. Енді біздің туған жеріміздің топырағын тыңайту үшін біз әрбір отбасы бір уыс болса да шылаушан алып бағу керек. Біз мына жерімізді тыңайтуымыз керек. Еккеннен жинағанға дейін сіздер химикат пайдаланасыздар. Ол біздің отбасымызға да
әрбір адам үшін де зиян екенін біле отырып ақша табу үшін сіздер химикатты қолданасыздар. Ал енді шетелге қарасақ, шетелде Қырғызстан, Өзбекстан, біздің айналамызда Түркия барлығы қазір табиғи тыңайтқыш биогумусқа өтіп кеткен. Өзбекстанның өзінде 2 жылдың ішінде барлықтарың биогумусқа өтесіңдер, табиғи тыңайтқышқа өтесіңдер деп қаулы қабылдап қойған. Ол біздің Қазақстанға да ертең келуі мүмкін. Ал енді біз өзіміздің болашағымыз үшін, перзенттеріміздің болашағы үшін біз табиғи тыңайтқыш биогумусты пайдалануымыз керек. Ал сіздер табиғи тыңайтқыш биогумус пен почва смесь, почва грунт, торфты ажырата біліңіздер. Ал енді оны ажырату үшін кәдімгі биогумус өндіріп жатқан адамдарға келіңіздер. Әрбір отбасы салауатты өмір сүру үшін табиғи тыңайтқыш биогумусты өндіру керек. Және де осы калифорниялық қызыл шылаушандарды баға отырып сіздер үлкен табысқа жетуіңізге болады. Өйткені біз шылаушанды 2 бағытта өсіреміз. Бірінші биогумус өндіру бағытында, екінші бағыты біз шылаушандарды көбейту бағытында. Ал сіз калифорниялық шылаушандарды кәсіпкерлер, осы фермерлерден сатып алуыңызға болады. Және биогумусты да бізден келіп сатып алуларыңызға болады. Ешқандай алданбай. Енді сіздер алданып қалған жағдайда мен неге айтамын? Өйткені сіздер алаяқтарға алданып қалсаңыздар, бұл биогумусың не, гөңің не, бәрі бір екен ғой дейсіздер. Алданып қалсаңыз ешқандай эффектісін көре алмай қаласыздар. Ал енді табиғи тыңайтқыш осы биогумусқа егетін болсаңыз, оның бірнеше есе өнім беретінін, оның эффектісін сіздер өз көздеріңізбен көріп, диханшылықтарыңызға пайдаланатын боласыздар. Міне мен сіздерге сол жағын ескерткім келеді.